1994 жыл майдың 25-і соңғы қоңырау әлі есімде сол. Сыныптас балдардың, енді кішкентай баламыз ғой, ол кезде 4-ші класс бітірген. Көрші оғламның балдары, сенің анаң қайтты ма не, сенің мамаң қайтыс болды ма не деп айналшықтап кетпей қойғаны. Мұғалімдердің бір түрлі айнышты көзбен қарағаны бәрі көз алдымда да. Былай қарасың, сол кезеңге 30 жыл өтті ғой. Әлі сол кеше ғана болған сияқты көз алдымда бәрі. Енді 1994 жылы анам дүниеден озып, ол жыл енді бауырым қиын кезең ғой. Тәуелсіздік алғанның алғашқы жылдары ғой, тәуелсіздік алғаннан кейінгі. Адамдар ішерге ас таппай, тіпті қара бидайдың өзін дерменнен тартып жеді ғой адамдар. Секер дегенді ондайды мүлде көрмейсің де. Кейбір ағаларымыз көбі ащы суға құмар болды. Сол кезде мен әкемнің мықтылығына таң қаламын да. Анам марқұм өмірінің соңғы сағаттарында, мен үйдің кішісі болғаннан кейін ба, кенжесі болғаннан кейін, қуанышымда адам қыл, қуанышымда да адам қыл деп тапсырып кеткен екен де мықтылап. Сол аманатын әкеміз өмірінің соңына шейін атқарып өтті де. 4 перзентін өсірді, өндірді. Анам дүниеден озғаннан кейін әкем екінші рет үйленген жоқ. Анамның аманатын жерге тастамайын дегені шығар. Сондай мықтылық бізде бар ма, жоқ па, мен білмеймін. Қазіргі әкелерімізде бар ма, жоқ па. Көпке топырақ шашпаймын, бар да шығар, бірақ некен саяқ қой. Ұлын ұяға, қызын қияға қондырды да әкем жалғыз өзі. Қадірле атанаңды тірісінде, бірін бақ, бірін байлық арысымде. Алдыңда атананың бағаланбас, алтынды гауһар, жауһар күмісіңде. Анаңды аялай біл, ақ сүт берген, 4 бөліп тәтті құсын түн ішінде. Әкеден қарғыс емес, алғыс алсын, жұмақтың жүрем десең күмішінде. Байлап бақ атанаңды жынды болса, бұл нақыл үлгі қызбен ұл үшінде. Себебі дайын олар о бастан ақ, бала деп отқа түсіп өшуге. Себебі дайын олар о бастан ақ, бала деп отқа түсіп өшуге. Термелеп сөз айтайын саналыға, бұрынғы өлмесін деп баба мұра. Абайлы атанаңыз налымасын, қарайлы қайғы алмасын қабағына. Ұрпаққа ұлағатты болғың келсе, сыйлағын әкеңді дей анаңды да. Атаңа не жасасаң алдыңа сол, келеді деген мәтел бағалы да.
аялап алақанға сап өтпесең, жәннаттың иісі бармас танауыңа. Ғаламның ғаламатын жиып терсең, анаңның татым айдау табанына. Ғаламның ғаламатын жиып терсең, анаңның татым айдау табанына. Жамағат жақсы білер жұма барған, өмірде артық жан жоқ бол анаңнан. Анаңды сыйла деген пайғамбарда, қолына қасиетті Құран алған. Тіріде төбеңізге көтеріп жүр, шуақ боп шапағат ей шығар алдан. Жатыр ғой күні біткен күнде кетіп, құтылмас ешкім қашып сұма жалдан. Сан соғып қалмағайсыз асылдардан, басыңнан көшкен шақтей мына жалған. Орыны ойсыраған тола қоймас, 7 күн жер бауырлап жылағаннан. Орыны ойсыраған тола қоймас, 7 күн жер бауырлап жылағаннан. Өсет айтам жайсаң мен жамағатқа, керегін алар әркім саралапта. Қараусыз қалдырып жүр ата-анасын, кейбіреу жеткеннен соң балағатқа. Күнәсін Құдай оның кешірмекен, қалған соң надан дейтін жаманатқа. Әлпештеп жүргендер бар ата-анасын, қайтейін қара шендеу қаралаптан. Солардың барлығына тәубе деймін, бақыттың басы дәйім қанағатта. Ағайын ата-ананы ардақтайық, сай болып адам дейтін саналатқа. Ағайын ата-ананы ардақтайық, сай болып қазақ дейтін санаулы ұлтқа. Ағайын ата-ананы ардақтайық, сай болып адам дейтін санаулы атқа.
Енді қай жиында болмасын, біз енді өнер адам болғаннан кейін той томалақта көп жүреміз. Небір аналардың туған күндерін өткіземіз. Сонда сол аналардың ұл қыздары айналып толғанып, анашым 100 жасаңыз, анашым туғаныңыз құтты болсын деп гүл шоқтарын беріп, сыйлық беріп, құшақтап бетіне сүйіп жатады ғой. Сол кезде енді ет пен сүйектен жаралған адамдарымыз ғой бәріміз де. Анасынан айырылғандар көзінен жас алып, көңіл босап жылап жатады да. Ал мен біртүрлі сезімде боламын да, жылай алмаймын. Тіпті оңашада қалсам да. Ол деген сол анасыз өткен 30 жылдың салдары болар деп ойлаймын. Сол өмірге әбден үйреніп қалғанбыз ғой. Ең мықты адам өмірде кім десе, мен әкем деп айтар едім. Өйткені әкем анамның аманатын жерге тастамай жалғыз өзі 4 баласын өсірді, өндірді. Енді бұдан артық қандай тәрбие керек деп ойлаймын мен. Соның өзі тәрбие ғой адамға. Анам өмірден озғаннан кейін қиын болды ғой, бірақ әуелі Алланың қалауымен, одан кейін ағайын туыс бауырларының арқасында, өзімнің бауырларының арқасында осындай жағдайға жеттім. Аллаға сансыз мадақтар болсын әуелі. Нағашыларымыз көп көмектесті, ағайын туыс бауырларыма көп рахмет енді. Әсіресе апам Жанарға. Анам дүниеден озғаннан кейін енді анамыздың орнын басуға тырысты ғой. Алла разы болсын, бәріне де рахмет көп. Дүниеде тек анасын баласымен, баласын анасымен сынамасын деп тілеймін тек. Келіп жеткен бүгінгі аналар мерекесі құтты болсын. Аналарымыздың жүзінен әрдайым күлкі кетпесін деймін тек. Аман саушылықта кездесейік. Шіркін, анам бұл өмірде болғанда бағынбай-ақ баяны жоқ көп заңға, әлемдегі ең әдемі гүлдерді ең әуелі сыйлар едім сол жанға. Шіркін, анам бұл өмірде болғанда тілеуімді қабыл етті, берді Алла деп тәңірге тәуба айтатын табынып басымызға бармақтай бақ қонғанда. Шіркін, анам бұл өмірде болғанда жүрегінің нұрын сеуіп бар маңға, сәл сүрінсем сабырмен демейтін адал болсаң жетесің де барманға. Шіркін, анам бұл өмірде болғанда тағдыр жел қатты соғып тоңғанда күнде ыстық көңілімен жылытып отыратын ұқсап ұлы бағбанға. Шіркін, анам бұл өмірде болғанда жалғыз өзі шуақ шашып жалғанға, күбір-күбір дұға оқитын жарықтық жаңай туып және ескісі толғанда. Шіркін, анам бұл өмірде болғанда аттанарда алыс сапар жолдарға алақанын жайып тұрып беретін ақ батасы айналатын қорғанға. Шіркін, анам бұл өмірде болғанда өзен көлде, жасыл желек орманда мейірленіп маған үнсіз қарайтын тәкаппар боп тұрған анау тауларды. Шіркін,
бұл өмірде болғанда анасы жоқ, панасы жоқ жандарға жаратқаннан жәрдем тілеп түнімен оянатын таңдарда. Шіркін, анам, бұл өмірде болғанда, ойға батып оңашада қалғанда, жұбанышы бола алдым ба? Білмеймін. Жанарынан бір тамшы жас тамғанда. Шіркін, анам, бұл өмірде болғанда, Медине ме, Мекке ме әлде Қағбаң ба? Қажылық па? Апарар ем, арқалап таңдайында жібітер ем Зәмзәмға. Шіркін, анам, бұл өмірде болғанда, тілегімде, жүрегімде болғанда, бәлкім, бәр болар мед басқаша, бәлкім, тағы, қалар медім арманда. Шіркін, анам, бұл өмірде болғанда. Сыйладың сен маған даланың әр гүлін, жинадың сен маған, сен бердің құстарды қанатын самғаған, балалы құштарым өзіңе арнаған. Көңлің
темде